Ал ұялы телефонымызға қайта-қайта 112 нөмірінен жолға шықпауға кеңес беріп, аяз бен боранды ескертетін SMS хаттар келсе, кейде кейіп жатамыз. Бірақ құлақ асқан абзал. Өткен елімізде бір аптаға жуық сақталған сары аяздың салдарынан бір ғана Астанада 150-ге жуық адам үсіп, дәрігерлердің жәрдеміне жүгінген. Олардың басым бөлігі студенттер екен. Үсіктер түрлі дәрежеде. Адамдардың тоңып қалу себептері де әртүрлі. 20 жасар Надираның Түркістаннан Астанаға жұмыс деп келгеніне 2 апта болған. Бір сағатқа жуық далада автобус күткен бойжеткен екі қолын бірдей үстіп алған. Жұмыста үйге баратқанда 40 бөліп күтіп тұрған. Ол кемей қойды. Сосын қыздарға звондап, қыздарын шақырам дегенде уақыт өтіп кетті. Бір сағатта далада қап қойдым суықта. Сосын қолым үсіп кетті. Қыздар келгеннен кейін үйге бардым. Үйге барғаннан кейін ыстық суға қолымды салдым. Содан қолым тәсе ісі басады. Ал Андрей бұзақлардың кесірінен енді мүгедекке айналды. Оның айтуынша көшеде кетіп бара жатқанда белгісіз біреулер тонап кеткен. Ұзақ уақыт аязда қалып қойған Андрейдің екі аяғын үсік шалған. Дәрігерлер оң аяғын тірсегінен төмен кесіп тастауға мәжбүр болыпты. Ал ертең сол жақ аяғына да ота жасалады дейді дәрігерлер. Көшеде кетіп бара жатқанда үш жігіт ұрып киімдерімді шешіп алып кетті. Далада еш түссіз қанша жатқанымды білмеймін. Өтіп бара жатқан жігіт мені көріп үйіне алып барды. Жедел жәрдем шақырғанда сол адам. Соңғы аптада ауа температурасының күрт суытуына байланысты Астанадағы нөмірі 2-ші қалалық аурухана қызметіне 100-ге жуық адам жүгінген. Олардың 6-ауын ауруханада емдеуге тура келді. Адамдардың суыққа ұрыну себептері де әртүрлі. Әсіресе қоғамдық көліктердің кешігіп сирек қатынауы біршама қиындық туғызған. Көпшілігі үсік шалғанын кеш аңғарып жатады дейді мамандар. Үйіне кетіп баратқанда сол 1 сағат па 30 минут па жүріп келатқанда сол кезде қолдары, аяқтары үсіп қалады. Құлақтары, мұрындары үсіп қалады. Сол кездерде олар бір күн үйде жатып қалады. Себебі бірінші стадияның отморожениен өзі скрытый бен реактивный, скрытый до реактивный дейді, екінші реактивный фаза. Сол скрытый фазасын байқамай қалады. Үсікке әсіресе аяқ, қол, бет, құлақ, мұрынның ұшы жылдам ұшырайтын көрінеді. Сондықтан сақтансаң сақтармын дегенді ұмытпай, жылы киініп абай болған жөн. Гүлжазира Ғалиқызы, Әсел Досболқызы, Мұратбек Рахымбеков, Ұлттық арна.